Астанада ауыл жастарының республикалық форумы өтті. Осымен төртінші рет ұйымдастырылып отырған шарада еліміздің түкпір-түкпірінен келген белсенді жастар бас қосып елді мекендердің проблемаларын ортаға салды. Олардың бірі ауылдағы білім мен медицина мәселесін көтерсе, енді бірі шалғай мекендердегі дамудың тоқтауына тоқталды. Ұйымдастырушылар мұның бәрі үкіметке жеткізіледі деп сендірді. Жиында тек ұсыныс айтып қана қоймай, өз ісімен өзгеге үлгі болып жүрген жастар да болды. Солардың бірі жетісулік жас кәсіпкер, медицинаға қажетті бұйымдар шығарумен айналысады. Алайда ол елімізде бизнесті жүргізуге әлі де кедергілер көп дейді. Бізде негізі тек қана жастар жұмыс істейді. Сол қазір 50 адам астам жұмыс істейді. Сол ішінде 90% жастар. Ресейге апарамыз, Қырғызстанға жібереміз. Жоспарымыз бұйырса сол Қазақстан жұмыс істеуге. Себебі қазір мүмкіншіліктер бермей жатыр жұмыс істеуге Қазақстанда. Сол үшін біз қазір Қырғызстан мен Ресеймен жұмыс істейміз. Ұлттық экономика министрлігінің жанында ауылдық аумақтарды дамыту бойынша жұмыс топ құрылып жатыр. Көптен бері халықтың сұрап жүрген ұсыныстарын, іш жобаларын бәрі іске асыру үшін біз осы жұмыс топқа кірсек, осы бізге идеялар керек. Осы тың идеяларды жинақтау үшін осы жастарды жинап отырмыз.